Астанада банк қызметкерлерін кепілге алған күдіктінің қолында тапанша, ал кеудесінде қолдан жасалған жарылғыш құрылғыға ұқсас зат болған. Қазір айғақ заттар сараптамаға жіберілді. Мамандар бұл заттардың қаншалықты қауіпті болғанын анықтайды. Бұл туралы ішкі істер министрінің бірінші орынбасары Марат Қожаев мәлімдеді. Вице-министрдің айтуынша, жексенбі күні барлық күшті құрылымдарды аяқтарынан тік тұрғызған азамат алғашында өзін дилшот деп атаған. Бірақ тәртіп сақшылары бейне камералар арқылы оны суретке түсіріп алып, ішкі істер министрінің базасынан тексерген. Сол кезде күдіктінің аты жөні жалған екендігі анықталды. Полицейлер тіпті Жамбыл облысындағы Гредиково ауылында тұратын Әлихан Мұрадов екені белгілі болғаннан кейін, туған туыстары арқылы да келіссөздерге келмек болған екен. Бірақ оған да көнбеген соң, жедел әрекет ету жасағын іске қосуға тура келді дейді.